Армысыздар, өзіңізді тану пәні өсіп келе жатқан жас ұрпақтың рухани адамгершілігін қалыптастыруда ең маңызды орын алады десек қателеспейміз. Өйткені бұл пән халқымыздың ғасырлар бойы жинақтаған мәдениетін ұлықтау арқылы оқушылардың дүние танымын кеңейтіп, оларды терең ойландырып, өз беттерімен тұжырым жасауға бағыттайды. Сондай сабақтардың бірі Алматыдағы нөмірі 172-ші мектептің 7-ші әсыныбында өтті. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын, бірінші ойымызды бір арнаға бұрып алайық. Тыныштық сәтімен сабағымызды бастаймыз. Елестетіп көріңіз. Күн нұры біздің төбемізден өтіп, кеуде тұсымызға қарай бойлап барады. Балалардың өз ойын жинақтап тынығып алу үшін сабақ әдеттегідей тыныштық сәтінен басталды. Оқушылар ой қиялымен жақсылық әлемін шарлап қайтты. Ал балалар, кішкене тынығып алдық, ойымызды бір жерге үйлестіріп алдық. Үйге Қазақстанның 7 кереметі мәтіні берілген. Кім дайын сабаққа, балалар? Жақсы, Ерасыл айта ғой. Бізге Қазақстанның 7 кереметі бар екенін бізге мәлім. Солардың ішінде мен Қожа Ахмет Ясауи кесенесіне тоқталып кетейін. Қожа Ахмет Ясауи кесенесі сәулет өнерінің бір туындысы. Қожа Ахмет Ясауи кесенесінің қабірінің басына Әмір Темір өзі басшылық етіп кесене тұрғызған. Оның ішінде барлығы 35 есік, біреуінде Қожа Ахмет Ясауидің мүрдесі бар. Кесененің дәл ортасында бір қазандық орналасқан. Кесененің сыртында құрандардың аяттары жазылған және оның құрандарының жан-жағында ою өрнектермен көмкерілген. Және Қожа Ахмет Ясауи кесенесі дүниежүзілік көрмелердің бірі болып саналады. Рахмет, Ерасыл. Ары қарай кім жалғастырады? Тоғжан. Қазақстанның 7 кереметінің бірі киіз үй. Киіз үй дүниетаным құралы. Көшпелі халықтың үздік баспана түрін ойлап табуы шеберліктің көрінісі болып табылады. Қарап отырса, қазақ халқындағы өнерлердің барлығы дерлік киіз үйге байланысты қарастырылған. Мысалы, текеметтегі ою өрнектер, айшықты өрнектер, ай мен аспан денелері сияқты керемет біздің өнерлеріміз киіз үйге байланысты қарастырылған. Киіз үй ол біздің дәстүр сақтаушымыз, ұрпақ жалғастығы және де біздің қара шаңырағымыз. Жақсы, балалар, мәтінге өте жақсы дайындалып келіпсіңдер. Маған мынандай сұраққа жауап бере қойыңдаршы. Қазақстанның 7 кереметінің мәні неде? Қазақстанның 7 кереметі ол таңбалы тас суреттері, алтын адам, киіз үй, домбыра, және де Астана бәйтерек, Маңғыстау жерасты мешіттері, және де Қожа Ахмет Ясауи кесенесі. Және де осы Қазақстанның 7 кереметінің өзіндік ерекшеліктері, және де тарихы бар. Бұл 7 кереметтің өзге елге ұқсамайтын, тек қана қазақ еліне тән тарихы мен дәстүрі біздің тарихымыздың түп қазығы деп айтуға болады. Рахмет, балалар, өте жақсы. Осы кереметтерге ортақ не деп ойлайсыңдар? Қазақстанның 7 кереметтеріміз мақтанышпен айта аламыз. Және де Қазақстанның 7 кереметтері олардың тарихи болуы және де олардың бізге атадан балаға мұра болып қалуы оларға ортақ дүние деп ойлаймын. Рахмет, балалар. Барлықтарыңыздың да жауаптарыңыз, ойларыңыз өте құнды болды. Енді сабағымыздың дәйек сөзіне назар аударайық. Ғабит Мүсіреповтың «Дүниеде туған еліңнен артық, елде, жерде жоқ». Бәріміз хормен оқиық. «Дүниеде туған еліңнен артық, елде, жерде жоқ». Рахмет, балалар. Енді мына сұрақтарға жауап беріп көрейікші. Туған елдің қадірін біз қай кезде түсінеміз? Біз туған жерімізді әрқашан сағынамыз. Туған жеріміз бізге ыстық болады. Сондықтан біз туған жерімізді одан жырақта жүрген кезде сағынамыз. Кіндік қаны тамған жер дегенді қалай түсінеміз? Мен Алматы қаласында, яғни Қазақстан жерінде туылғанмын. Сондықтан мен Қазақстан жерін кіндік қаны тамған жер деп түсінемін. Мен туған жерімнің өскенде патриоты бола білем. Жақсы, балалар, барлықтарымызда өзіміз айтпақшы, туған жеріміз, туған еліміз бәрімізге де қадірлі, қасиетті ұғым. Біз туған жеріміз арқылы бойымызға адалдықты, мейірімділік, сыпайылық қасиеттерін дарытады екенбіз.
Жақсы балалар, онда Әл-Фараби бабамыздың мына сөзіне құлақ түрейікші. Адам сияқты шаһардың жаны да тамырын жалғаған қаны, бойына біткен жаны болады. Тек оның тәнін тірі қылатында, шаруасын ірі қылатында шаһар халқы. Бұл сөз әлі күнге дейін өзектілігін жоғалтпаған балалар. Осы Әл-Фараби бабамыздың сөзін қалай түсінесіңдер? Әл-Фараби атамыздың осы сөзіне мән беретін болсақ, осы адам сияқты шаһардың да өзіндік тарихым, өзіндік жаны, өзіндік тәні оладым. Осы тәнді, осы жанды, осы тарихты жандандыратын да осы шаһардың жұрты деп ойлаймын. Рахмет, ойың өте ұтымды шықты. Балалар, енді сабағымызды шығармашылық бөліміне көшейік. Біздің басты құндылығымыз төл тарихымыз, мәдениетіміз, тіліміз бен дініміз. Олай болса, бүгінгі жаһандану заманында өз елінің мәдениеті мен дәстүрін балалардың бойына сіңіріп, жасампаз халқымыздың ғасырлар бойы қол жеткізген жетістіктерін құрметтеп, бағалай білуге үйрететін мұндай өзін-өзі тану сабақтарының жас жеткіншектерге берер тәрбиелік мәні зор. Біздің таңбалытас тобына жасампаздық жемісі атты тақырыпта есте жазуға берілген болатын. Жасампаздық жемісі. Әр халық немесе мемлекет өз тарихы мен мәдениетінен хабардар беретін рухани байлығымен айрықша көрініп, әлемге танымал болады. Қазіргі кезде әлемнің жеті кереметін бүкіл адамзат қауымы біледі. Қазақ жері тарихи ескерткіштерге мейлінше бай. Сол себепті теңдесі жоқ тамаша тарихи ескерткіштер Қазақ жерінің жеті кереметі ретінде алынды. Осы жеті керемет біздің тарихымыздың сыр шертетін бөлігі. Біздің тарихымыз бен салт-дәстүріміз жасампаздықтың жемісі. Біздің тобымыздың аты Алтын Адам және бізге берілген тақырып «Адам жасампаз болмаса, ұлы да бола алмайды». Бұл тақырыпты ашатын болсақ, қазақта «Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей» деген сөзі бар. Әрқашан адам еңбек етіп, бәріне тырысатын болса, әр кезде биіктерден көрініп, асу-асу бедерге жете береді. Адамның жасампаз болуы өзіне байланысты. Адам дұрыс әрекет жасап, дұрыс жолға түсе білсе, ол әрқашан да асу-асу биіктерден көріне береді. Біздің топқа берілген тапсырма әлемге танымал болған ғажайыптардың суретін салу. Оның бірі Нұр Астана мешіті. Нұр Астана мешіті Астананың дәл ортасында орналасқан ең танымал, ең қасиетті мешіттердің бірі. Біз өзіміздің Қазақстанымызда берілген ғажайыптарды көрсеттік. Мәселен, бірінші тұрғанымыз өзіміздің бас қаламызда орналасқан Бәйтерек, және де Алматыда орналасқан Тәуелсіздік монументі. Қазақстанымыздың туын бейнеледік. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыратты кішігірім көрінісіңізге назар салыңыздар. Досым жүр, күрес көрейік. Сен ба менімен күресетін шамаңа қарсы кішкене. Одан да күресіп, бағымызды байлап көрейік та. Ой, жәреді ендеше. Ұстай тұршы, мен қазір маған көкесін көрсетіп жүрейін. Эх, балақай, сен ба маған көкем көрсетеді. Мен саған бағаны айттым, менімен күрес көрейін. Мен сен қазір көкемді көрсетем. Балам, тоқта, домбыраны мұнша қорлаған не? Бұл біздің ұлттық жәдігеріміз емес пе? Домбыра төрде тұру керек. Домбыра арқылы ата-бабаларымыз қуанышты да, қайғыны да жеткізе білген. Біз домбыраны қастерлемесек, бізден дейін ұрпақ не болмақ? Домбыраны енді қастерлеңдер. Әже, домбыра деген еліне жайғана ағаш қой, қайтадан жасап алармыз. Домбыраны қайтадан аламын дейсің бе? Қазіргі таңда бұл домбыраны жасайтын шеберлер де аз. Бар болғанның күнінде домбыраны жасаудың өзі бір қиыншылық емес пе? Домбыраны жасау дегеніміз өнер ғой. Әже, түсіндім. Осыдан кейін домбыраны құрметтейтін боламын. Құрметтейміз домбырадай асылды, куәсі болып талай өткен ғасырды. Балалар, осы сабақтан үйренген жақсы қасиеттерімізді жүрегімізге түйіп, бойымызға сіңіріп алайық. Жалпы адамзаттық қасиеттердің, құндылықтардың барлық түрі біздің бойымызда кездеседі. Ондай болатын болса, болашағымыздың жасампазы осы сендерсіңдер. Бүгінгі сабағымызды отырардағы той әнімен қорытындылайық.
Қуаншы!